құс зауыттары жабық типті кәсіпорындар қатарында. Қауіпсіздік ережелері толықтай сақталғанымен қандай да бір вирустың еніп кетуінен ешкім сақталмаған. Жұмыртқа өндірісіндегі мал дәрігерлік санитарлық қауіпсіздік ережелері туралы бүгінгі бағдарламада. Биылғы жылдың күзінде Қарағанды облысындағы құс фабрикаларының бірінде тауықтардың жаппай қырылуы тіркелген болатын. 3000 бас құс қырылғаннан соң ауру ары қарай тарамауы үшін тағы 13000 құсты сойып алған. Мамандар ол құстардан сынамалар алып, ұлттық референттік орталыққа зертханалық тексеруге жіберген. Нәтижесінде сальмонеллез қоздырғыштары табылып, мал дәрігерлік санитарлық ережелерге сәйкес ауру тарамауы үшін Абай ауданының бас санитарлық ветеринарлық инспекторы мен орталық құс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне қарым-қатынастың барлық түріне шектеу қойылды. Тауықтың бәрі қырылып жатыр деп, сол адамға зиян деп, ондай ешқандай бір адам ауырғанын естіген жоқпын. Сол тауыққана жемнен бәлі белгісіз неден. Біз пайдаланып отқан жоқ, өйткені жұмыртқа ет ештеңе шығып отқан жоқ қазіргі кезде. Ет, тауық жұмыртқа қаладан әкеліп, өзіміз содан аламыз қаладан сатып алып. Өндірушілердің айтуынша, қоймаға жаңадан келіп түскен жемді бергеннен кейін құстар қырылған көрінеді. Сол кезден бастап күмәнді жемді беру тоқтатылған. Жаңа орылған бидайды құстарға беруге рұқсат етілмейді. Бидай 2-3 ай жатуы керек. Содан кейін ғана азық ретінде құстарға беруге болады. Сақтаулы бидай болмағандықтан олар комбайннан енді түскен жаңа орылған бидайды берген. Нәтижесінде сальмонеллез қоздырғыштары пайда болып, өсіп, бактериялар құстардың жаппай қырылуына себеп болған. Қазір фабрика басшылары жағдай бір қалыпты дейді. Бүгінде мұнда 800000-нан астам тауық бар. Құстарды күтіп баптау, өнімді қаптау, тасымалдаумен 300-ден астам адам айналысады. На сегодняшний день ситуация у нас совершенно стабилизирована. Қазір біздегі жағдай толықтай қалыпқа түсті. Шектеуді алып тастау үшін көптеген жұмыстар атқарылды. Абай ауданында болып қайттым. Ол жақта сауықтыру іс-шараларының жоспары тізілген және ол шаралардың барлығы жүргізілді. Фабрикадағы дезинфекциялау жұмыстары аяқталған соң құстардың сынамалары алынып облыстық зертханаға жіберілді. Нәтижесінде аурудың жоқ екендігі белгілі болды. Енді біздің фабрикаға қойылған шектеудің алынуын күтудеміз. Дезинфекцияның сапасына қанағаттанарлық жауап алынып, Абай ауданының бас мемлекеттік ветеринарлық инспекторы ұсыныс беріп, аудан әкімінің шешімімен шектеу алынды. Как только мы получим на руки документы, бізге қойылған шектеудің алып тасталғандығы туралы құжатты қолымызға алғаннан соң біз өзіміздің өнімдерімізді қаламыздың және Қарағанды облысының сауда орындарына ешқандай қорқынышсыз шығара аламыз. Өнім сапасына ешқандай шүбә келтіруге болмайды. Жұрт айтқандай, жұмыртқа мен етте ешқандай қоздырғыштар жоқ. Сондықтан күмәнсіз сатып ала беруге болады. Жалпы сальмонеллез қоздырғыштары көбіне сумен, желмен таралады дейді мамандар. Ал ауа арқылы өте сирек жағдайда ғана жұғады екен. Қарағанды облысы бойынша 3 миллионнан астам тауық өсірілуде. Бұл құс фабрикасында болған жағдай басқа құс өсірушілердің барлығына да сабақ болары анық. Уақытылы жасалған шаралар зақымданған өнімнің сауда орындарына шығып кетпеуіне мүмкіндік берді. Сонымен сальмонеллез ауруы несімен қауіпті? Сальмонеллез бактериалды жұқпалы ауру, көбінесе ішек қарын жолдарына зиян келтіреді. Бұл жануарлар мен адамдар арасында болатын жіті ішек ауруы. Көп жағдайларда азық түлік арқылы беріліп, асқазан ішек жолдарының зақымдануы арқылы сипатталатын жұқпалы ішек ауруы. Онымен адамдар және жануарлар зақымданады. Адамның зақымдануы ет өнімдерін, сүт өнімдерін немесе жұмыртқаны тұтынудан болады. Сондай-ақ ауа тамшылы жолмен, жануарлардан, лас су арқылы және жеке гигиена ережелерінің дұрыс сақталмауынан болады. Сальмонеллез қоздырғыштарының дамуы негізінен өндіріс орындарында емес, өнімді сақтау ережелерінің дұрыс қадағаланбауынан болады. Қауіпті микробтардың дамуының алдын алу жұмыстары қалай жүргізілуі қажет екендігін бізге қалалық жұқпалы аурулар ауруханасының мамандары айтып берді. Хранить раздельно сырую. Піскен және піспеген азықты бөлек сақтау қажет. Одан соң ет қосып жасайтын сүт, сүт өнімдері немесе жұмыртқадан жасалатын тамақ өнімдерін жасау кезінде дайындау технологиясын дұрыс сақтай білу керек. Яғни құрал сайман дұрыс жуылып, өңделіп, тазалық сақталуы тиіс. Микробтардың барлығы жойылуы үшін қайнаған сумен өңдеген дұрыс.
Ақмола облысындағы ең ірі кәсіпорындардың бірінде құстардың жаппай қырылуы тіркелмеген. Бұл жерде ветеринарлық бақылаудың барлық ережелері дұрыс сақталған. Солардың бірі құстар тұратын орынды тұрақты дезинфекциялау жұмыстарының жүргізілуі. Жақын арада бұл жер кішкентай балапандарға толы болады. Алдымен оларды әкелместен бұрын тазалау жұмыстарының үш этапы жүреді. Дәл қазір ылғалды тазалау жұмыстары жүріп жатыр. Период санразрыва проводим дезинфекцию птичника влажную. Қазіргі таңда құс қамайтын күркелерді ылғалмен дезинфекциялау жұмыстары жүріп жатыр. Яғни рұқсат етілген дезинфекциялық сұйықтықтардың қосылуымен жүргізілуде. Бұл жұмыстар аяқталған соң біздің мал дәрігерлік зертхана шайылған суды зерттейді. Егер де нәтижесі оң болса, қайтадан дезинфекция жасалады. Одан соң бізде екінші ылғалды дезинфекция жоспарланады және қорытынды аэрозольді дезинфекция жасалады. Құс фабрикасының жұмыскерлеріне арнаулы жұмыс киімі беріледі. Ол киіммен өндіріс орнының аумағынан шығуға тыйым салынады. Бұл да ветеринарлық ережелердің бірі. Жұмысқа келген бетте жұмыскерлер киімдерін толықтай ауыстырады. Киімдерін үйлеріне алып кетпейді. Жұмыстан шығып бара жатқанда арнайы кір жуатын орынға тастап кетеді. Бізге негізінен демалыс күндері, яғни сенбі, жексенбі күндері екі күнге демалысқа кететін жұмысшылар киімдерін жууға тастап кетеді. Кейбіреулері түнгі ауысымда жұмыс істейді, олар да тастап кетеді. Арнайы дәптерге барлығын тіркеп, жуып, дайындап қоямын. Жұмысқа келгенде таза киімдерін менен алып кетеді. Кез келген құс фабрикасында ауруға қарсы қолданылатын шаралардың екі түрі бар. Жалпы алдын алу жұмыстарына дезинфекциялық барьерден өту, жұмыскерлердің киім ауыстыруы, жабайы құсты ату, құстар тұратын орынды дезинфекциялау, фабрикаға аяқ киімді дезинфекциялауға арналған кілемшілер арқылы өту, және де территорияға кіретін көліктердің таза әрі дезинфекцияланған болып кіруі тиіс. Бұл вакцина профилактика, яғни біз серологиялық зерттеуге сәйкес вакцина егеміз. Біздің зертханада иммуноферменттік талдау жасалады. Біз серологиялық зерттеу жүргіземіз және соның нәтижесі бойынша қандай да бір ауруға қай уақытта вакцинациялау жұмыстарын жүргізу қажет екендігін анықтаймыз. Ол вакциналар шашу әдісі арқылы немесе жеке әрбір құсқа жүргізіледі. Көптеген кәсіпорындар өздерінің жеке ветеринарлық зертханасымен мақтана алмайды. Алайда бұл құс фабрикасы республикамыздағы ең ірі жұмыртқа шығарушы кәсіпорындардың бірі. Және жылына 300 миллион жұмыртқа шығарады. Жергілікті тауықтардың денсаулығына жауапты арнайы мамандар бар. Құс басы өте көп болғандықтан өзінің жеке зертханасы бола тұра, алынған қан анализінің нәтижесін алу үшін облыс орталығына жіберіп, оны күтудің қажеті жоқ. Вот наша зоотехническая лаборатория. Бұл біздің зоотехникалық зертхана. Мұнда кіретін шикізатты бақылау жұмыстары жүргізіледі. Жалпы айтқанда біздің жем, жаңадан келіп түскен жем осы жерде толықтай зерттеледі. Біз бұл жерде инфекцияны емес, негізінен шикізаттың сапасын анықтаймыз. Яғни жемді құстарға беруге жарамды, я жарамсыз екенін нәрлілігін анықтаймыз. Біз өсіріп жатқан құстардан барлығын алғымыз келеді. Ал азық құстың денсаулығына, оның өнімділігіне тікелей әсер етеді. Сонымен қатар зоотехникалық зертханада мекеменің жеке зауытында өндірілетін құрама жемнің сапасы қаралады. Себебі неғұрлым құстарға барлық дәрумендер мен нәрлі заттары бар азық берілсе, олардың иммунитеттері түрлі инфекцияларды дамытпай, вакцинация кезінде олардың ағзалары қарсы денелер қалыптастыралады. Қаптау бөліміне келіп түсіп жатқан жұмыртқаларды ең алдымен бір жұмысшы араларындағы қатты ластанған немесе жарылған жұмыртқаларды бөліп алады. Барлық ластанған немесе тесілген өнім алынып жұмыртқа ұнтағына жіберіледі. Өйткені тексерілмей жіберілген өнім иіс шығарып, бұзылып, түрлі ыңғайсыздықтар тудыруы мүмкін.